Сәлем достар. Менің атым Рамазан қызы Әлия. Менің апайымның аты Жәнсет апай. Біз топырақты зерттейтін боламыз. Ол үшін бізге топырақ керек, қасық керек, су керек, майлық керек, гүл керек. Жарайсың, Альфия. Альфия, қараш, бізде екі түрлі топырақ бар екен, иә? Осы екі түрлі топырақты қазір біз зерттейтін боламыз. Біреуі дымқыл қара топырақ, екіншісі құрғақ сары топырақ. Осының біз қазір құнарлылығын зерттейтін боламыз, иә? Ол үшін мына екі құтыдағы суымызды аламыз, иә? Қасығымызды алайық. Мен сары топырақты салайын, сен қара дымқыл топырақтан сал. Жақсылап былғаймыз. Жақсылап былғаймыз. Және мына жерге суымыз тұнғанша кішкене қойып қоямыз. Бетін жақсылап жауып, осы суымыз тұнғанша қойып қоямыз. Жарайсың. Енді Альфия алақаныңды аша қой. Біз енді осы топырақтың ылғалдылығын зерттейік. Алдымен қара топырағымызды алып, алақанымызға саламыз. Алақаныңды жұма қой. Аша қой. Енді топырағымызды төгеміз. Альфия, мына майлықтан нені байқадың? Қара топырақ майлыққа жұғып қал. Дұрыс айтасың. Қара топырақ майлыққа жұғып қалған екен. Демек, ол қара топырақтың бойында ылғалдылығы бар екен, иә? Енді біз сары топырақты көрейік. Сары топырағымызды қарайық. Жұма қой алақанды. Аша қой. Сары топырағымыз орнына төгейік. Ал мынадан нені байқадың, Альфия? Сары топырақ майға жұқпай. Майлыққа сары топырақ жұқпай қалды. Демек, біздің қара топырағымыз бойында ылғалдығы бар, дымқылдығы бар, және ауа бар, су бар екен, иә? Біздің қара топырағымыз біздің өсімдіктерімізді отырғызуға құнарлы топырақ екен, иә? Енді біз мына суымызды байқап қарайық. Қараш, Альфия, мына қара топырақ салған судан нені байқадың? Бетіне түсіп тұр қара топырақ. Дұрыс айтасың, бетіне қара топырақтың өсімдіктің шірінділері шығып тұр екен, иә? Ал сары топырақ салған суымызда? Сары топырақта бұл астына түсіп кеткен. Дұрыс айтасың, барлық топырақ астына тұнып қалған екен. Демек, біздің сары топырағымызда құнарлы минералдар жоқ екенді. Ендеше біз, Альфия, әрі қарай осы топырағымызды зерттеу үшін осы өсімдігімізді екі топыраққа отырғызайық. Сосын әрі қарай зерттейтін боламыз да? Өсімдігімізді отырғызайық. Бұл, Альфия, алоэ деген бөлме гүлі өте денсаулыққа пайдалы гүл екен, иә? Жалпы өсімдіктердің барлығы ауамызға, айналамызға өте көрік береді екен. Енді мына сары топырағымызға отырғызайық. Осы екі отырғызған гүлдеріміздің қайсысы жақсы өсетінін әлі де алға қарай біз зерттейтін боламыз, иә? Қара топырақтан суын сен құя қой қара топыраққа, мен сары топыраққа құяйын.
су құйғасын. Осы екі өсімдікті алға қарай екеуміз зерттейтін боламыз. Қай топыраққа гүл әдемі жайқалып өсіп шығатындығын. Негізі біздің қара топырағымызда өте құнарлы екен. Сау болыңыздар. Сау бол достар.